Жастар ресурстық орталығы және де ассамблея Кудо Жаңаөзен спорт мектебі болып, маска тағып жүріңіз деген ұранмен керемет осындай үлгіде жазу жазып жатырмыз. Баллончикпен. Давай. Аш жіберейін ба? Давай, давай. Қандай күшті ғой. Қане, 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 қане. Өте керемет шықты. Это наша работа, мы мыслим сила. Сұңқарға иман күшті оларда, мен жастарға сенемін. Ұлтаны болмай ұлтымның ұсақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқынның, пейілі қымбат жұртымның, мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен қаламның шұғыласынан жаралдым. Миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның, мен қазақтың ұлымын.